Кибір аудандарында елді мекендерге әкімдерді сайлау науқаны өтті. Айталық Бурабай ауданына қарасты Абылай хан, Кенесары округтері мен Бурабай кентінің тұрғындары сайлауға қатысты. Саяси науқанның Кенесары ауылдық округінде қалай өткені жайлы келесі бейнематериалда. Кенесары селолық округіндегі сайлау науқаны бір қалыпты өтті. Нөмірі 365-ші сайлау учаскесіне тұрғындар таңғы 8-ден кешкі 10-ға дейін келіп, болашақ әкімге өз дауыстарын берді. Барлығы 3 кандидат, оның 2-і нәзік жандылар, 3-і де осы ауылдық округ тұрғындары. У нас идет важное политическое событие, это выборы акима. Бізде маңызды саяси науқан, әкімдерді сайлау өтіп жатыр. Меніңше, бұл ауыл үшін өте маңызды шара. Өйткені біз ауылымызда қордаланған мәселелердің шешімін табатын әкімді сайлаймыз. Кенесары ауылдық округінде жаңа әкімнің келуімен көптеген жаңашылдықтар орын алады деген үміттеміз. Үйінен шыға алмайтындар үшін жылжымалы комиссия ұйымдастырылды. Осылайша 25 тұрғын алысқа бармай-ақ дауыс беру мүмкіндігіне ие болды. Жалпы 1000 шақты ауылдық өзінің болашағы үшін шешім қабылдап дауыс берді. Жергілікті сайлау комиссиясының мәлімдеуінше, тұрғындар өздерінің азаматтық ұстанымдарын белсенді көрсеткен, саяси науқанға жанұяларымен келгендер де бар. Фариза Асылбекова, Василий Павлиди, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.